Саламатсыздар балалар. Бүгін біз компьютерлік графика сабағынан Photoshop бағдарламасымен жұмыс жасауды одан ары жалғастырамыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы фотосуреттерді жалпы өңдеу деп аталады. Бұл өте қызықты тақырыптың біреуі. Қазір сонымен жұмысымызды бастап көрейік. Жұмыс барысында сіздер қандай бізде Photoshop бағдарламасының мүмкіншіліктерімен танысатын боласыздар. Сонымен ең бірінші файл мәзіріне өтіп, открыть батырмасын басамыз және ең бірінші суретімізді бағдарламада ашып көрейік. Міне бізде мынандай суретіміз ашылды. Өткен сабақтарымызда сіздер білесіздер, біз изображение, коррекция арқылы барлық осы жерде мәзірлердің бәрімен өтіп шыққан болатынбыз. Бұлар сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Бүгін құралдармен жұмыс жасап көрейік балалар. Бірнеше қызықты эффекттер жасап көрейік. Сонымен қалай жасаймыз? Ең бірінші айталық, мен мынау ағашты көшіріп алып, мына жерге тағы бір осы ағашты қойым керек болса, мен қалай жасаймын? Мына екінші инструмент, екінші құралды таңдаймын. Инструмент прямоугольный областьты алып, дәл үстінен осылай бір сызық, рамка сызып аламын. Осы рамканы енді мен көшіріп алуым ішіндегі осы жерде сызылған рамка бойымен көшіріп алуыма болады деген. Ол үшін қалай жасаймын? Ол үшін редактирование өтіп, скопировать болмаса, пернетақтадан Ctrl-C-ны басады деген. Міне бізде бағдарлама оны көшірді. Енді мына бөлектеу сызықтарынан өшіру үшін выделение, отменить выделение басамыз. Болмаса, пернетақтадан Ctrl-D батырмасын басуымыз керек екен. Міне ол кетті. Енді біз мына жерді көшіріп алдық. Енді оны мына жерге қою үшін қайтадан редактирование өтіп, ставить болмаса Ctrl-V батырмасын басуымыз керек екен балалар. Міне бізде басылды. Енді бұл көшірілген осы суретімізді жылжыту ары бері қимылдату үшін ең бірінші міне стрелка инструмент выборын аламыз. Осымен кез келген жерімізге қоюымызға болады екен. Айталық мен мына жерге қоямын. Және балалар бұны үлкейтуге, кішірейтуге бұруға болады екен. Ол үшін қалай жасаймыз? Ол үшін пернетақтадан Ctrl-T-ны басамыз. Ctrl-T. Міне бізде мынандай төртбұрыш пайда болады. Осы арқылы мен айталық мен шеткі жағына барсам, менің курсорым өзгереді екен. Осындай өзгереді. Мысалы, бұрылма болады екен, балалар қараңыздар. Болмаса, былай ең шеткі бұрышқа келсем, мынандай кішірейту мүмкіншілігі ашылады екен балалар. Міне осылай мен кішірейтіп қояйын. Біткен кезде міне мынау галочканы басу арқылы жұмысымызды аяқтайды екенбіз. Енді өздеріңіз байқап отырсыздар, мына бірден мына аспанмен мына үстіне қойылған суретіміз көріп тұр. Жеріміз осылай келді, бірден былайынан төмен қарай түсіп кетті. Осылардың бәрін қазір өзгертетін боламыз балалар. Ол үшін өшіргішті пайдалануға болады екен балалар. Қараңыз, өшіргіш құралын алып, кез келген өшіргіш аламыз. Размерін балалар, өшіргіштің размерін мына жерден кішірейтуімізге болады екен балалар. Осылай көреміз міне. Енді мен мына жерді өшіріп тастаймын. Сол кезде бізде арт жақтағы сурет ашылады да, мына жер өзіміздің бұрынғы қалпына келеді екен балалар қараңыздар. Енді мына шет жақтарды қараңыздар, мына шет жақта да артқы фонмен қатты білініп тұр, төртбұрыш. Оны қалай жасаймыз? Қазір жұмсақ өшіргіш аламыз. Мына шеті жұмсақ өшіргішті алып, размерін кішкене үлкейту үшін суреттің үстіне келіп, батырманың оң жақ батырмасын бассақ та, міне осы мүмкіншілік бізде ашылады екен. Осы жерден размерді өзгерту арқылы міне керегінше өзгертіп аламыз. Яғни бір бос жерден бір рет басу арқылы мынау құралымызды пайдалануға болады екен. Былай мен шет жақта осындай шекарасын өшіремін. Сол кезде өздеріңіз байқап отырсыздар, ол аспанмен арға суретімен осылай өте әдемі болып бірігіп кетеді екен балалар. Міне бұл осындай бізде қазір екі құрал пайдаландық, ол бөлектеу құралы және өшіргіш құралын пайдаландық. Енді қандай тағы да мүмкіншілік бар бізде? Айталық мынау маған мынау тұрған екі адамның суреті мысалы керек жоқ екен. Оны қалай осы жерден әдемі қылып өшіріп тастауға болады екен? Ол үшін біз мына жерде заплатка, яғни жамау деген қазақша жамау, осыны алып осылай әдемілеп мен осыны қазір екі адам сызып аламын. Міне осылай. Ол үшін бірінші слайға өтіп, астыңғы фондық слойды таңдауымыз керек. Өйткені екінші слойда бізде тек ағаш тұр. Енді қараңыздар, біртіндеп мен жылжытсам былай қарай, біздің адамдарымыз жоқ болып кетеді екен. Көрдіңіздер ма? Дәл осылай астыңғы жағында адамдарды осылай алып тастауға болады екен. Міне қараңыздар, балалар, біздің адамдарымыз жоқ болып кетті. Енді мынау құстарды мен осылай аспанмен біріктіріп жібергім келеді. Ол үшін қалай жасаймыз? Ол үшін мына тағы құралдар бар. Размытие, инструмент палец, яғни кәдімгі саусақпен бояуды жағып жатқан сияқты әсер береді екен. Осы әсер арқылы мен артқы фондағы осындай құстарды мен осылай бірте-бірте жойып жіберуіме болады екен балалар. Жойып жіберемін. Адамның жаңағы несін тұрған жерін кішкене өңдеп жібереді екен осылай. Міне судағы шағыл су жаңағы құстардың суреттерінде міне осылай осылай бірте-бірте қолмен осылай жайып жібереді екен. Міне балалар қараңыздар, қандай керемет әсер пайда болды. Мына жердегі біздегі адамдардың және құстардың суреттері жоқ болып кетті. Екінші және тура осыны ағашымызды көшіріп жанына қойдық. Міне осындай мүмкіншіліктер бізде бар екен балалар. Осымен балалар бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Осы қызықты эффекттер сіздерге қызықты әсер етті деген ойдамын. Сұрақтарыңыз болса WhatsApp желісі арқылы қойсаңыздар болады. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.